Тегін курстар ашық аспан астында жаз бойы өтет. Бүгінде оған қатысуға 600-ден астам адам ниет білдіріпті. Олар жас ерекшеліктері және білім деңгейіне қарай топтарға бөлінген. Бұндағы мақсат біз адамның капиталын арттыру, білімін үш тілді елбасы әрдайым айтады. Қазақ тілі мемлекеттік тіл, әрине орыс тілі ресми тіл, ағылшын тілінде халықаралық тілді білуіміз керек. Жас болсын, орта жас болсын, үлкен ата-аналар болсын, еш уақытта оны біліп меңгеру кеш емес. Үш тілді үйретуге 12 маман жұмылдырылған. Курс аптасына 3 рет өтет. Әр сабақтың ұзақтығы 1,5 сағат. Қатысамын деушілерге шектеу жоқ. 6 жастан 60 жасқа дейінгі кез келген қала тұрғыны тіл сындыра алады. Курс туралы мен достарымнан естідім, және оған жазылдым. Тегін, барлығы жақсы, жақсы үйретіп жатыр. Ағылшынша сөйлестік, бір-бірімізбен ағылшынша таныстық, өлеңдер айттық, сосын ойын ойнадық ағылшынша сөздер айтып. Маған осы жер қатынап қалды. Мен осы ағылшын курсына қатысқанда, мен жақсы ағылшыны меңгерем деп ойлаймын. Курстың алғашқы қатысушыларымен өз тәжірибесімен бөлісу үшін дәрігер-педагог Талапқали Ізмұхамбетов арнайы келді. Еліміздің еңбек сіңірген қайраткері ағылшын тілін 65 жасында үйреніпті. Адам үлкейгеннен кейін біраз өзінің үлкен адамдарын өзінің аурулары болады. Міне, Альцгеймер деген естіген боларсыз, адам ұмытып қалады. Кім ол өзі, қай жаққа барады деген. Паркинсонизм деген бойы, адамның бойы дірілдей бастайды. Оның бәрі де мына мидың аурулары. Сол мына сен өзің мына тілді оқысаң, мына массаж ретінде бұл ана сондай жаман аурулардың, значит, профилактика дейміз ғой, алдын алуға әсер етеді. Тілдер саябағы жобасы медиа ауданында орталық демалыс саябағында 30 тамызға дейін жалғасын табады. Курс аяқталған соң барлық қатысушыларға сертификат табысталады. Перизат Көмекбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.